Сүйінші хабар. Футболдан бірінші лиганың 10-шы турайысында Қызылжар-СКА командасы Теміртаулық Болат АМТ-мен кездесіп, турнирлік кестеде 2-ші орында келе жатқан қарсыласты 0-1 есебімен тізе бүктірді. Ойынның 38-ші минутында шабуылшы Давид Чигилишвили сол жақ қапталдан Теміртаулықтардың қақпасына жойқын соққы бағыттап, өзінің маусымдағы 5-ші голын соқты. Енді теріскеліктер 20 ұпаймен кестеде 2-ші орынға тұрақтады. Жерлестеріміздің келесі ойыны 27-ші маусым күні Қарасай стадионында екібастұз құрамасымен өтеді. Сондай-ақ солтүстік қазақстандық велошабандоз Алексей Луценко Швейцарияда өтіп жатқан жарыстың 8-ші турында мәресіздігін бірінші болып кесті. Аталмыш додада әлемнің мықты деген 180 спортшысы бақ сынасуда. Жерлесіміз 152 шақырым жерді 3 сағат 28 минут уақытта бағындырып алтыннан алқа тағынды.